Луначарский әр бір данышпан адам қандай да бір ілгерілеудің, қандай да бір өзгерістің жемісі, нәтижесі деген. Ал Абай адамзатқа қандай өзгеріс әкелді? Ол данышпандыққа қалай жетті? Армағайын, біз бүгінгі бағдарламада дәл осы сауалдарға жауап іздейміз. Студияның бүгінгі қонағы аудармашы ақын Жүкел Хамай. Сәлеметсіз бе, аға, қош келдіңіз. Сәлеметсің бе. Енді Абайдың 175 жылдығына арналған жоба. Бүгінгі бағдарламада Абайдың қай шығармасына тоқталамыз? Абайдың 175 жылдығы деп жатқандарым құтты болсын білем. Бірақ Абайдың бір шығармасын үзіп ап талдау өте әбестік болатын шығар. Бірақ сөзіңіздің емеурінен тақырыптарыңыздан байқап отырмын. Бүгінгі әңгіме көбінде Абайдың текстологиясы, Абай туындыларының шет тілге аударылуы хақында болатын шығар. Иә, сол жайында болады. Себебі өзіңіз де жаңағы Абайдың шығармасын шет елге танытып жүрген адам ретінде әдейі сізді шақырып отырмыз. Жалпы Абай атамыз шет елге дәріптелуі Әуезов атамыздың Абай жолы шыққаннан кейін 40-шы жылдардың соңынан бастап аса көп тәріптелді ғой, әсіресе сол кездегі социалистік елдерде жоспарлы түрде Абайдың өлеңдерін дерін шет тілдерге аудару, сол елдерге тәріптеу. Менің өскен Моңғолияда 58-ші жылы алғашқы жинақ шықты. 1946-шы жылы Сталиндік сыйлығын алған шығармасында Моңғолияның үлкен академик қалымы, әлемдік түріктанушы Бьянбин Иренчен деген адамды енді қолына қалам ұстаған барлық адамзат біледі. 25 елдің тілін білетін сондай ұлы ғалым. Сол кісі Абайдың екі жолын аударды. Қажап аударылды, орандық түрде аударылды ол енді. Оның қазақшасы сұлу аттың көркі жал, адамзаттың көркі бал, бал болатын бала бар, бал болар ма рақым шал деген. Осының бастақ екі жолын енді қайтадан моңғолшасын қазақшаға аударсақ балам. Сұлуат көркімен мақтанады, адамзат мінезімен мақтанады деген аударма. Абайдың жаңағы сұлу аттың көркі жал дегенің қайтадан ана тілге солай барып тұр. Сол елдің тілдерінің ерекшелігі сонымен де әдемі естіледі. Адамзат сұлу мінезімен мақтанады ғой. Жақсы ат жалмен көрікті деген осысын аударды. Сол кезде біраз қалымдарымыз кейіннен бірері академик болды. Қазақтың сол кездегі 50-ші жылдардағы шетелде жүріп оқыған оқымысты ағалар Абайды аударды балам. Ол 1958 жылы Абайдың өлеңдері деп шықты. Жалпы осы Абай тануда бірізділік бар ма қазір? Абай тануда бастағанда тағы да бір сөз айтып кетейін балам, сенің көйін сұрағың жауап берейін. Сол тағда қазір президент Қасым Жомарт Тоқаевтың Абай туралы айтқан бір сөзін шетелдің көптеген аудармашылары қолданып отыр. Онда Абай қазақтың Монтені депті. Монтен деген енді үлкен есте есті ғой, есте жазатын адам. Монтен тек өзінің қайғысын жазса, Абай ұлттың қайғысын жазды деп сондай Қасым Жомарт Тоқаев мырза үлкен сөз айтқан екен. Қазір осыны ағылшын тіліндегі аудармашылар, жапон тіліндегі аудармашылар басшылық ұстап отыр. Ал Абайды аудару қақына келетін болсақ, Абайдың әлі күнге дейін балама текстологиясында бірізділік жоқ балама. Ол зерттеуі Әлкей Марғұлан ағамыз, Мұхтар Мағауин ағамыз
ұлылар сол кезде Ильяс Жансүгіров мысалы тіл газетіне берген Абайдың алғашқы 39-шы жинағының текстологиясына сол кісі үлкен мақала жазды ғой. Одан кейін Қазым Жұмағалиев академик ол Абай 70-ші жылға дейін бірізді болды балам. Бірізді болды, көп Абай танушы зерттеушілер шықты. Сонан кейін бір қожырап кетті ме, немесе Абайды өте білетіндер көбейіп кетті ме? Енді мысал қазір қазақта Мекемтас Мырзахмет ағадан өзге Абайды білем деп айтатын адам енді аз ғой, жоқтың қасы. Енді Тұрсын Жұртбаев айтуға болады. Ол кісінде біраз нәрсесін өзінше оқып, өзінше текстология жасап, кейбіреуіне келісеміз, кейбіреуіне келіспейміз де. Енді мысалы Абай үстіп айтқандай бұл Тұрсын Жұртбаев ағамыз Абайдың қасында отырған жоқ қой. Бірақ мына жерде емлелік қателіктер көп кеткен, мысалы ана қолжазбаларда. Әуезовтің кезіне дейін Мүрсейіптің қолжазбасы бірден бір қолжазба деп танылған. А қазір осы қолжазбаны елемей кеткеніміз, мынаны бір ұсақ нәрсе құсап, одан кейін соңында келген енді миллион қолжазба бар ғой Абайда адамдардың бәрісі. Соның бәріне дес беріп, соған мән беріп, Нұрпейісті мүсірепті елемей кетіп жүргеніміз бола ма, мынау да бір білмеймін енді. Өте көп оқыған адамдардың, өте көп білетін адамдардың дүниесі шығар. Бірақ Тұрсын Жұртбайдан гөрі Әуезовтің заманы Абайға жақын ғой. Ал енді өзіңізде Абайды бір адамдай танитын адамсыз, иә? Осы жақында ғана шүйінші хабар естідік. Өзіңіздің кітабыңыз туралы айтып өтсеңіз. Қанша ол кітапта Абайдың қанша шығармасы бар және ол қалай аударылды? Жалпы менің емлігімде балам Абайдың толық жинағы 1995 жылы жарық көріп шыққан ғой. Қазақстан Жазушылар Одағының жанындағы аударма алқасы құрылып, сонымен шартқа отырып 95 жылы шығармаларын шығарғанбыз. Француз тіліне ғалым марқұм, орыс тіліне Әуез Қодар, одан қытай тіліне Қабай деген кісі біраз аударма жасаған. Оның соңында қазір сол жұмысты Абай клубы мен Оралған Сейсенбаев жалғастырып жүрген секілді. Бірақ Абайды бір-ақ рет оқып, бір-ақ рет аударып біте қалдым деген болмайды ғой. Мен ол кезде мен 32 жаста болдым ғой, 32-35 жас кезім. Албыртпын. Несі бар, мынасын былай аудара салам деген нәрселер бар. Және де жаңағы біз сөз басында айтып отырған Абай текстологиясын әртүрлі болатыны. Соның бәрін түзеп, биыл Абайдың 175 жылдығында тағы да бір еңбек болсын деген оймен, және де өзім алдағы мақсатым сонда Абайдың өлеңдерін, аудармаларын, сонау 39 жылға шыққан, 23 жылға шыққан жинақтарынан бастап барлығын қолға алып, сонау қара сөздері мен өлеңдері Абайдың байланысты ғой. Жалпы шығармалар өз бір-бірімен байланысып тұрады, иә? Иә. Қара сөздің ішіндегі жаңағы қара сөздің түсіну үшін ана өлеңдеріне бару керек болады. Ана жерде формула, Абайдың өлеңдерінде қара сөздің формуласы бар. Сонсын академиялық жағын негізі алып аударып біткеміз. Жалпы Абайдың әр өлеңі бір-бір жаңағы өмірлік ұстанымға айналып кеткен, иә? Сіздің Абайды сүйіп оқитын қандай өлеңіңіз бар Абайдың өлеңінің ішінде? Қай өлеңін сүйіп оқисыз? Абайды мен емес әлем сүйіп оқиды ғой балам. Мысалы бізге жас кезімізден бастап біз жетекен өлеңі қараңғының түнде тау халық. Ол өлең Гетенің өлеңі екен соңында білдік қой. Аударма. Иә. Абайдың қалай қаржап аударып берген. Сол үшін Абайдың көп қой, көп, иә.
Өлсе өлер табиғат, адам өлмес, ол бірақ қайтып келіп ойнап күлмес. Менімен менікінің айырылғанын өлді деп ат қойыпты. Көп қой. Қан сонарда бір кісі шығадан қадам бастап, қандай суреттер, қандай қажап. Рахмет аға. Бүгін біздің студиямызға келіп, Абайдың жаңа аудармаларына қатысты, жалпы Абайдың шығармаларына қатысты өзіңіздің ой-пікіріңізді білдіргеніңіз үшін алғыс айтамыз. Себебі сіздің ойыңыздың ой-пікіріңіз ол көрерменге, көрерменнің ішінде жаңағы жастарға ой салады деген ойдамыз. Рахмет сізге. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы бағдарламада қайта қауышам. Амандықта жүздесейік.